Ağaylar, bu kredit üstünde durayık. Arağaşıp saxtayık. Bu bəlezde durgan birlikke jada yasak vermeyik. Sonuçtan başağınızda aydarım. Ağaylar, bir kızım. Sonra ana alumettik ara kaşıklık degen talap var. Sol talapta orındauğa tırsayık endi mümkündüginçe. Jäne kişkene bir-birimizdi köremiz sonda, bir-birimizdin sözümizdi estemiz. O biyliktin talabı emes qo mäsele. Bir jağdan özimizdin estemiz, sol aytıp görə konkretni. Уже болды, білеміз что бы. Бандитский государство бар, не істейміз? Сәл-сәл қашықтан. Сосын қазақ тағы да бір азаматтар келе жатыр екен, күтейік. Бір 5 минуттан бастаймыз амандық болса. 5 минуттан бастаймыз. Сіз сөйлеймін деген азаматтар, қазір алдына келіп айтыңыздар. Қандай мәселе көтергілеріңіз келеді, қандай ой айтқыларыңыз келеді, қандай тақырыпты қозғағыларыңыз келеді. 5 минуттай уақытымыз бар. Министров этого шала халмаха долбаного ненасытного. А без сенсии микрофон да. Басталған жоқ қазір бастай енді бәрінің партиялары бар ғой енді. Не істеп Мекенекке келуші халық алдағы болатын сайлауға өздерінің қарсылықтарын білдіріп жатыр. Сондай ақ осы уақытқа дейінгі сайлау Не мында азаматтар важный айтып жатыр. Президент автоматпен, пистолетпен полиция қызметкерлері бейбіт мұнайшыларды оқ атып қырып салды деп айтуға болады. Одан кейін өздеріңіз жақсы білесіздер, сол сапта шындықты айтқан үшін жас жігіт Александр Баженко қайтыс болды, пышақтап кетті көшеде. Ол да биліктің құрбаны. Одан кейін былтыр түрмеде, Астананың түрмесінде Дулат Ағаділ қайтыс болды. Дулат Ағаділ де ол далада қайтыс болған жоқ, өзі үйде қайтыс болған жоқ. Түрмеде, мемлекеттік мекемеде, полиция жауапты мекемеде қайтыс болды. Яғни оның өліміне де билік кінәлі. Ешқандай тергеу жасалған жоқ. Ал енді күні кеше ғана барлығымыздың қабырғамызды қайыстырып отыр мына Дулаттың ұлы Жанболат Ағаділ қайтыс болды. Мен ойлаймын, әділетті тергеу жүргізілу керек, әлі де шындық ашылған жоқ. Сондықтан міне біз көріп отырмыз, осы Қазақстанның тәуелсіздік жылдарында осы Назарбаевтың билігінің тұсында қаншама құрбандар болып жатыр, қаншама саяси құрбандар болып жатыр. Сондықтан біз осы митингті бастамастан бұрын дәл осы құрбандардың рухына тағзым етейік, соларды еске алайық, бір минут үнсіздік жариялайық осы жерде. Қадырлы ағайын, рахмет барлықтарыңызға. Енді бүгінгі митингтің сіздер тақырыптарын жақсы білесіздер. Бұл осы елде болып жатқан әділетсіздікке қарсы біз өзіміздің сөзімізді айтуымыз керек, үнімізді көтеруіміз керек. Осы жерде мына Алматының алаңында мыңдаған тұрғындарымыз шығу керек еді, мыңдаған халық келу керек еді. Қашан мыңдаған халық осы алаңдарға шығады, қашан мыңдаған халық осы көшелерге шығады, сонда ғана өзгеріс болады, сонда ғана саяси реформа болады. Олар қазір 10 қаңтар күні өтірік сайлауды өткізбек, парламент сайлауын өткізбек. Ол жерде ешқандай таңдау жоқ, ешқандай саяси партия жоқ. Ана Нұр Отан партиясы, қалғаны барлығы соның фракциялары, бөлімшелері. Билік қалай айтады, тура солай болады. Билік қалай оларды жұмсайды, тура сол тапсырмаларды орындайды. Басқа мүлдем ауыздарын ашпайтын депутаттар бұлар.
Міне сол парламентті өтірік сайлауды бұлар өткізбек. Сондықтан біздің сөзіміз анық болу керек. Парламент сайлауына байкот. Парламент сайлауына байкот. Дұрыс па? Байкот. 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 Біз мұндай парламент сайлауына қатыспаймыз, дұрыс қой? Біз Назарбаевтың отырып сайлауына бармаймыз. Бізге Қазақстанға саяси реформалар керек, саяси өзгерістер керек. Не сондай саяси реформалар жасасын, не болмаса Назарбаевта, Тоқаевта кетсін, дұрыс па? Біздің қойып отырған талаптарымыз анық. Анау бізге айтады, сендер Қырғызстандағыдай жасағыларың келе ма? Сендер Беларусьтағыдай жасағыларың келе ма дейді. Егер Қазақстанда саяси реформа болмаса, егер біздің азаматтарымызды осылай үйінен шыққан кезде полиция тұтқындап, не болмаса полиция учаскесіне барып, өлтіріп тастап жатса, біз алаңға шықпағанда қайтеміз? Біздің сөзімізді парламентте естігісі келмесе, үкімет естігісі келмесе, митингтерге шығарғысы келмесе, біз онда жаппай алаңға шығуымыз керек, басқа амал жоқ, басқа жол жоқ. Сондықтан біз қазір мынау алауыздық деген көп өкінішке қарай. Ана партия, мына партия, мына қозғалыс бөлінуді тоқтатайық. Қазір нақты талаптарымыз бар. Мынау Қытайға қазақтың жерін бермеу мәселесі бар. Сайлауға байкот мәселесі бар. Саяси тұтқындарға бостандық мәселесі бар. Осы жолда бірігуіміз керек. Осы жолда барлығымыз бір болуымыз керек. Барлығымыз жеңіске жетуіміз керек. Шаршадық мына 30 жыл Назарбаевтың билігінен. Шындықты айтатын кез келді. Серпілетін кез келді. Алаңға шығып талап қоятын кез келді. Дұрыс па, ағайын? Сондықтан енді біз қазір көріп отырмыз. Мына келесі жылы Қазақтың жері шетелдіктерге 25 жылға жалға беріледі деген норма күшіне енеді. Соған 5 жылға мораторий жариялады. Ол мораторийдің мерзімі бітуге жақындап келе жатыр. 25 жылға Қазақтың жерін шетелдіктерге жалға берді деген сөз, ол басы байлы жерден айырылдық деген сөз. Жерден айырылсақ, ұлтымыздан айырыламыз. Жерден айырылсақ, мемлекеттен айырыламыз. Далада қаңғып қаламыз. Сондықтан мына Қазақтың жерін қорғауымыз керек. Қазақтың жері үшін алаңдарға шығуымыз керек. Қашан бұл мәселе шешілмей, біз тоқтамаймыз күресті, тоқтатпаймыз. Күресеміз ғой Қазақтың жері үшін. Біз қазір көріп отырмыз, ағайын. Мынау Назарбаевтың айналасындағы адамдар, соның отбасы мүшелері санаулы банктерге миллиардтаған долларды беріп жатыр. Осы уақытқа дейін 5 триллионға жуық ақша берді жекеменшік банктерге. Ол кімнің банктері? Ол Көлебаевтың банкі. Ол Динара Көлебаеваның банкі. Ол Машкевичтің банкі. Ол Өтемұратовтың банкі. Ол басқа да олигархтардың банктері. Неге сол олигархтарға ақшаны береді? Неге сол олигархтарға көмектеседі? Ал қарапайым азаматтардың несиелік амнистиясын кешірмейді? Бұл әділетті ме? Жоқ. Сондықтан біздің талабымыз осындай қиын қыстау кезеңде біз Қазақстанда несиелік амнистия жариялау мәселесін көтеріп жатырмыз. Биліктің әртүрлі сарапшылар айтады, бұл популизм дейді, ешқандай популизм емес. Сендер қайда болдыңдар олигархтарға көмек көрсетіп жатқан кезде? Неге сол кезде шығып айтпадыңдар? Ал қазір қарапайым азаматтарға көмек керек кезде популизм дейді, басқа дейді, ол тек қана биліктің арандату сөздері. Сондықтан біз осы талапты міндетті түрде көтереміз. Несиелік амнистия жариялану керек. Бүкіл әлем азаматтарына көмектесіп жатыр осы карантиннің тұсында. Бүкіл әлем қолдау көрсетіп жатыр азаматтарына. Біздің елде ғана қолдау көрсетпей жатыр. Біздің елде ғана олигархтарға көмектеседі қарапайым азаматтардың орнына. Сондықтан біз осы талапты көтеріп отырмыз. Енді бүгінгі митингті Қазақстанның оппозициясы ұйымдастырып жатыр. Демократиялық партия бар. Басе каналы бар. Басе каналын жақсы білесіздер. Олар да Қазақстаннан амалсыз кетуге мәжбүр болды. Өйткені қылмыстық істер қозғады. Айдос, Наталья Садыковтар. Оларға да біз қолдауымызды білдіреміз. Жалпы Қазақстанда барлық саяси тұтқындар бостандыққа шығу керек.
barlık siyasi közkarasın kuğundalgan azamattardın altında memleket keşirim sırap ötem ak tölüü kerek. Olar kılmıskerler emes. Aron Atabek kılmıskер ma misalı? Jok. Макс Бохаев кылмыскер ма? Жок. Алмат Жумагулов, Кенжебек Абишев. Осы тизимди жалгастыра берүүгө болот. Узундан узак тизим. Мине осы азаматтардын барлыгына биз бостандык талап этебиз. Осы азаматтардын барлыгы да азаттыкка чыгуу керек. Бостандыкка чыгуу керек. Түрмөдө олар эмес. Анау миллиарддарды жутуп жаткан, урлап жаткан олигархтар, шенеуніктер, биліктегі шенеуніктер отыру керек түрмеде. Бұл азаматтар емес. Сондықтан енді осы бүгінгі митингке келген азаматтардың барлығын алғыс айтамыз. Әрқайсыларыңыз батырсыздар. Әрқайсыларыңыз мықты азаматсыздар. Біз көріп отырмыз, биліктің үрейшіп отыр. Мынау көше-көшеге полиция қызметкерлерін амонды тізіп тастапты. Барлығын қойып тастапты осы жерге. Сондықтан біз бәрібір митингтерге шығамыз. Бәрібір біз көзімізді тоқтатпаймыз. Бүгін 500 адам шығып тұрмыз. Ертең одан да көп шығамыз. Сондықтан күрес тоқтамайды, ағай. Мен келесі сөзді біз енді осы митинг ұйымдастыру кезінде көше-көшені араладық Алматының. Жан-жаққа бардық, көше-көшені араладық. Елдегі азаматтарды үгіттедік, митингке қатысыңыз, митингке келіңіз деп. Міне сол алаңдарға шығып, барлық жақта осы талмай жүрген бір азаматтар, Абзал Достеров, мен соған сөз бергім келеді қазір. Онда қазір келем, Рысбек Тоқтасынға сөз берейік. Ассаламу алейкум. Армысыздар ағайын. Мынау өздеріңіз 30 жыл бойы көріп келе жатсыздар. Бір ғана Назарбаевтың билігі міне бізді осы күнге жеткізді. Міне алда тағы да тура сондай алдамшы сайлау болайын деп отыр.